Мінекей, біздер Астанадамыз. Мынау Есіл өзені. О, ар жаққа барады да, сарқырама, водопад болады ғой, қазір сол жаққа баратын боламыз. Керемет көрініс. Мінекей, андатра жүзіп бара жатыр. Шешінген судан тайынбайды дейді. Міне, жарты сағат болып қалды көпірден келе жатқанымызға. Тағы да біршама жол жүретін сияқтымыз. Свой дом көпірінің астынан өттік. Осы Свой домның жанында мына левый берегке шығып кететін көпір бар, соның астынан өттік. Сарқыраманың дауысы естіліп жатыр. Мына жақта пляж. Мынау қазір ештеңе көрініп жатқан жоқ қой, мына жақ негізі пляж екен. Ана жаққа барамыз. Мінекей, сарқырамаға келдік. Шамамен бір 7-8 метр болатын шығар. Мына Есіл келеді да, мына келіп пәске түседі ғой. Күндіз келу керек болды. Жалпы жолға бір сағаттай жаяу, орташа жылдамдықпен бір сағат кетті.